Что, так покормили их? Да. Вы откуда приехали? Из Москвы. С Москвы приехали? Пойдемте, там еще будет. Ну как у вас впечатление здесь? Хорошее впечатление. Хорошо, позитивно. Тепло, солнышко. Солнышко. Да. Угу. Как дела? Хорошо. Откуда приехал? Из Москвы. О, из Москвы. Все нравится? А вы в семье приехали, да? На двое. Вы как турист или как приехали? Как турист приехали? Как паломники. Как паломники? И что, с Москвы тоже как паломники едут сюда? Конечно, летят на самолетах. Нет, вы как, сперва приехали куда-то в Алмату? А, там с людьми договорились, встретили, да? Ну, дай бог, что это было. من ذا الذي يروى النبي نجرم وين نجوم قلب غنيك النبي شيء رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم بالفنجان تكن أتانلرن توغان توس باولان جوايلان نقطان جاكن جواتان بيكت واتامزون نقطان لأن دي وس قرن لا إله إلا محمد رسول بالفنجان قرآن دان دم يتبت قم بتكل أوراقنا نقطان أجز مقصمة أمزون نقطان يشمة أمزون نقطان بزرم جيتة وجهت مجيتة خنجيت نقشرت أمزون نقطان ماشنا يا رمز الله وسوقن قرآن درم من الله دار وقتان جان دار جان تخوين دار مات دار دوري كبرت استنام بلبس تجام بلميس تجام كنا بقادة كيمش ترن كيش ميرغون أزمة تويلرن خنام دار دان قلجو من عند درم براخ سان دار سن عال درم بين شال تان كينس خوان أزمة تويلر يا رمز الله بعجز سوات خنجر رسول نقطان خاوله تبزر دين قالت الله Елеп жүрі қалдап жүрген әулен білерін құрметтеріне жасап жатқан зираттарымызды тілген дұға тілектерімізді қабыл ет. Біздердің тобымызға, біздердің Алла тағала ерген соны шәкірттеріміз ұрсқыл бақсының қолдауын беруге нәсіп ете көр. Әбиін әтина филін қасын епіл ақырет қасын атан хилін ақырын рахмат арқым Аллах оң бір. Енді мұна қысқаша, қысқаша тоқталып өтсек, бұл ұрсқыл бақсы кезінде үлкен хикметтермен белгілі болған. Енді мен оны айта жатарым. Ат пенен судан кәдімгідей дәре тасып жатқан кезде, кеме салған кезде сырдарядан соны кешіп өткен, осындай бір хикметтерді көрсеткен. Сонан болса халық ашығып бір көлдің жағасында отқан, сонан бір сүймендерін мұз ойып жүріп тастап үзіліп кетіп жүріп көлдің түбіне түсіп кеткен. Енді оны алу деген ол мүмкін емес. Ал енді өзі темір қат сүйменсіз тағы халық оны мына балық ала алмайды. Сонда осы ұрсқыл бақыны шақырып сол кезде келіп киіз үй тігіп қойып қобызбенен бір сағаттай ойнап, сонан кейін ал енді түңдікті аш деген кезде түңдіктен келіп жаңағы сүйменің өзі ошаққа келіп қадалған дірілдеп осындай хикметтерін көп кезінде көрсеткен. Мына кеңес заманында өмірден қайтып сол кезде айтқан екен, менің басымды таптап әркім бір жаңағы келіп жаңағы сұрамайтындар жоқ, мені көрсетпей жерлеңдер деп екі жолдасына тапсырған. Екі жолдасы түйеге артып алғанда өзім осында мәдениет сол кезде совхозы, сол мәдениет совхозында қайтыс болған, соны әрі қарай алып кеткен екен. Сол алып кеткеннен оны білмейді, мен шешем айтады, сен сол нағашыңды ол қызылғымда жатыр деп. Кейіннен осы атау жолына келгеннен кейін әйтеуір бір сол хикметтерменен осында Алматыбай деген менің жағасымды осы жерге жерленген екен. Сонымен аруақтарын көрсетімен мен мына жерден ұрсқыл бақсының орнын тауып алдым, зират орнын. Сол мына жерде анасының аяғында жерленген екен. Бұл жерде бірақ бұл кезде ешқандай бейіт жоқтығын, ескі бір қорым тұғын, мына жерде жолдың бойында ылғи мәшинелер аударылып жататын, мына жол ойылып қала беретін, соның бәрі қалай болса таптық үшін құран оқылды белгі қойғаннан кейін тоқтаған тұғын. Осыны тоқтап осы мына аққұмсақ қозындан өзі аққұмсақ ауылы болып сол кезден екі бір дәулетті жігіт той жасапты, кімнің мәшинесі мықты деп жарысқан ғой. Жарысқан кезде осы жерге өз екеуін екі жаққа аударып тастаған екен. Мына осындай осындай хикметтер болған, қаншама аурулардың шипасы осы жерден табылар еді. Бірақ осы жерде ауылдың өзі қарама қарсы, мына жерге осындай бақсы жатыр, осы жерде осындай әулие бар дегеннен кейін барлық жас бейіттерін бәрі мына қоршап тастады. Және осы мына ел өліктің рухани жаңғыру дегеннің өзінің саясат әшейін тек қағаз жүзінде қалып, халыққа нақты осы беретін, халыққа дем салынатын, шипа беретін, мына балдардың әртүрлі ауру қиымсынды жазылатын, ешқандай дәрі дәрмексіз осындай біздің мынау сауықтыру орындарымызды осында көрдіңіз ба енді? Мына тіптен мына жерге келіп құран оқудың өзі ешқандай мүмкін емес. Ертең батпақ болады, жаңбыр болады, бұның қай жерде кімнің жерленгені тағы белгісіз. Осындай біздің жағдайға жеткізді. Бұл
бұл енді осы біздің әулен билеріміз Алланың осындай бір киелі орындарын ошақтарын түзеп біз сол жерге дұрыс зираттап Құдайдан қорықпайтын болғанша біз халық ешқашан да қазақ халқы түзелмейміз. Осындай 8 жыл Алла сақтан бұрып соның бір осындай Рысқұл бақ сияқты қазір осындай әулелеріміз көп. Рысқұл бақтың осындай киелі аталарымыз, аналарымыз бар. Олардың әрбір ауылда, әрбір мекендерде бар. Соларды қалай құрметтеу керек, қалай оны зираттау керек, қандай осындай қандай жұлдызбен байланыс дегеннің бәрін уақыт осы қазір жетті. Егер де бұл осындай орын басқа Еуропаға, орыс халқында болса, мына жердің бәрін абаттандырып қояды. Өзбектерде болатын болса, мына жерге мүмкін бұл басқаша жағдай болады да. Ал бірақ біздің білімді қауым, дінші қауымның халықты аздырып, біз өзіміз Құдайдың бізге беріп отқан нығметін сендер табандарыңнан төбеден жейсіңдер деген осы табаннан төбеден жейтін ойпат орындарымыздың ең киелдігін орнын түрі мынау. Осын мына әкімдер, осы Қызылорда облысының Көшербаевтың мына тек қана тек қаланың ішін сипап біледі. Қалған қаншаған Гүлнір ана осындай әуелдердің басында оның өзі де бір рет барып көрген жоқ шығар мінекей. Міне осындай жағдай. Ал қалай енді оны өздеріңіз енді пайымдап көріңіздер.